Азия қор нарығында әзірге өсім байқалар емес. Қытай, Жапония және оңтүстік Корея биржаларында көрсеткіштер бүгін тағы төмендеп жатыр. Таңертеңгісін сауда саттық басталған бойда Шанхай композиттік индексі 2%-ға құлдырады. Тайвань қор биржасында да акциялар 1,5%-дан аса арзандады. Салдарынан тоқыма құрал жабдықтары, автокөлік және құрыш құю өндірісімен айналысатын компаниялар едәуір пайдадан қағылды. Қытай экономикасының бәсеңдеп қалғаны Токио қор нарығына да кері әсерін тигізуде. Никкей индекстері таңертеңгі сессияда 2%-дан астам төмен көрсеткішпен жабылды. Ал оңтүстік Кореядағы қор нарығының әлсіреуіне өзге жағдай себеп. Ақш пайыздық мөлшерлемелерді көтеруі мүмкін деген болжамның әсерінен Коспидің көрсеткіштері 0,145%-ға азайды.